Осы атамыз бен апамыздың өміріне өнеге болатын ақ тілек баталарымызды арқалап келген ағайыннан тек жақсылықты тілекті алып қалайық деген ниетпенен той жасадық ағайын. Олай болса, мынау енді босағада тұрған жанның берекесі қажат дейді қазақта. Көрген көріскен қылып, аман саулықты осымен тоқтатып, істер нәтиже шығарған жөн санап тұрмын ағайын. Егер де қиналмасаңыздар, орнымыздан тұрайықшы. Бәріміз орнымыздан тұрайық, қиналмасаңыздар. Өйткені бүгін керемет қуаныш, тарихи қуаныш. Орнымыздан тұрайық бәріміз. Бәріміз орнымыздан тұрайық, қиналмаңыздар. Бүгінгі қуаныш естен кетпейтін той. Әрбір қуаныш бөлек дегенмен де мына той керемет той ағайын. Сондықтан да ғибрат алатын той. Енді сіздер аямай шапалақты ұрсаңыздар, ортаға Сабыр атамыз бен Ұмсын анамыздың өзінің керемет немерелері әндетіп ортаға алып шығады. Қос балапандарымызды кәнекей, атамыз бен әжемізді керемет ұлдары, немересі. Ортаға алып шығамыз қазір. Қос балапандарымыз мінекей. Қос балапандары атамыз бен әжемізді немерелері ән айтып айтып шығады.